Баршаңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге бауырдан котлет жасаудың рецептісін ұсынатын боламын. Сіздер де жасап көріңіздер. Ол үшін бізге 500-700 граммдай менде бауыр. Бауырды крөмкесінен ажыратып аламыз. Сөйтіп жікішке саятындай етіп ұсақтап тураймыз. 700 граммдай бауырға 2 картошка, 1 сәбіз, 1 пияз, 2-3 сарымсақ, чеснок. Барлығын тазалап, ет тартқыштан өткізіп аламыз. Енді 2 жұмыртқа, 150-200 граммдай сүт, дәміне қарай тоз қосып, шай қасықтың ұшымен ас содасын қосамыз. Шым ғана. Қалауларыңызша қара бұрыш қосып, үстіне шамалы ұн сыйламыз. Барлығын бір келкетіп араластырып аламыз. Міне менде котлеттің салмасы дайын болды. Енді табамызды қыздырып, майымызды құямыз. Үлкен ас қасықпенен жаңағы салмамызды құйып, екі бетін кезек-кезек қызартып пісіріп аламыз. Сіздер де жасап көріңіздер. Менің YouTube каналыма тіркеліп кетіңіздер. Видеоның соңына дейін көріп, ұнаса лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Міне біздің котлетіміз дайын болды. Өте жұмсақ, әдемі болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Ас болсын. Каналыма тіркелуді